Sen kançalıkta ulu bolsan da, barlığına kol jetkizdim, jene barlığında ığındım dep oylama. Jüsüp Balasağın. Әлемдік мәдениет тарихында маңызды орны бар. Туындылары адамзаттың бақыты мен келешегі үшін жол көрсететін сөздермен айшықталған. Түрік тілінің дамуы үшін аса зор үлес қосқан. Түркі әлемінің ұлы тұлғаларының бірі Жүсіп Баласағұни болып табылады. Бірақ оның көзқарасы мен өмір пәлсапасын түсінбей тұрып, туындысының маңызын түсіну мүмкін емес. Өкінішке орай, Жүсіп Баласағұнидің өмірі жайында мәліметтер мардымсыз. Ол Қызорду атымен белгілі Баласағұн қаласында шамамен 1018 жылдары туылған деп саналып жүр. Жүсіп Баласағұнидің философия, математика, медицина, астрономия, астрология, өнертану, әдебиеттану, тіл білімдері және де көптеген ғылымдар саласының дамуына үлкен үлесін қосқан. Жүсіп Баласағұнидің есімі әдебиет және де мәдени тарихта Құтты Білік дастаны арқылы қалған. Құтты Білік дастанын Жүсіп Баласағұни хижра есебі бойынша 462 жылы, ал қазіргі жыл санау бойынша 1070 жылы салып жазып бітірген. Бұл дастанды хандардың ханы Қарахан әулеті мемлекетінің негізін салушы Сүлеймен Арслан ханға тарту еткен. Сол үшін хан өз жарлығында Жүсіп Баласағұниға хас хажиб, бас уәзір немесе ұлы кеңесші деген лауазым берген. Жүсіп Баласағұни опубликовал все три версии «Құтты Білік» в трех томах Истамбула. Первое – это «Иметь справедливый закон», который будет делать правильные вещи для хорошего правления, сказал он. Автор использует короля солнца как символ справедливости. Второе – это процветание, то есть желание благословить свой народ. Проблема богатства включается в стихотворении через изображение слуги царя Айтолды. Құтты Білік дастанының бізге жеткен үш түрлі нұсқасы бар. Оның біріншісі Герат қаласында 1439 жылы көне ұйғыр жазуымен жазылған. Қазір ол Вена қаласының корольдік кітапханасында орналасқан. Екінші нұсқасы 14-ші ғасырдың бірінші жартысында Египетте араб әріптерімен көшірілген. Ол қазір Каирдің Кедивен кітапханасы қорында орналасқан. Ал Наманған қаласында табылған үшінші нұсқа 12-ші ғасырда Египетте араб әріптерімен қағазға көшіріліп жазылған. Бұл қолжазба Ташкенттегі Шығыстану институтының қорында сақтаулы тұр. Ғалымдар осы үш көшірме нұсқаның әрқайсына тән өзіндік ерекшеліктерін жинақтай отырып, Құтты Білік дастанының ғылыми негізін толық мәтінін жасап шықты. According to the thinker, knowledge and wisdom are necessary to prevent to evils that occur in the life of man and the society. Knowledge is a bright way to discover one's true nature, to develop one's faith, to find one's place in life and to be kind. The great thinker who left a valuable legacy died in 1077 in Kashgar and was buried there. Әлемді шарлау үшін өз елінен кетті. Жер шарлап осы кітабын жазды. Ол бұл еңбегін Қашғар жерінде аяқтады. Сол үшін патша сыйына да ие болды. Ойшыл әміршінің алдына кітабын ашып салып, ұлы мейірімге ие болды. Табғаш оны қадірлеп, иығындағы шапанын жапты. Аса мейірімді хан оның білімі мен ерен еңбегін бағалап, хас хаджиб атағын берді. Сол күннен бастап, өмірінің соңына дейін данышпан Жүсіпті Жүсіп хас хаджиб деп атады.